Жылыту маусымы басталғалы бері аймағымызда істейіп уланудан 3 дерегі тіркелді. Белгілі болғандай 4 кішкентай бала мен 2 ересек азамат уланып қалған. Бір қуантарлығы биылғы жылы маусымда адам өлімі жоқ. Өйткені түсіндіру жұмыстары күнделікті жүргізіледі. Дегенмен мамандар сақтық шараларын ұстап, қауіпсіздік ережелерін ұмытпауды ескертеді. Төтенше жағдайлар департаментінің мамандары жылыту маусымындағы қауіпсіздік ережелерімен тұрғындарды жыл бойы таныстырады. Жер үйлер сектордағы әр ауланың есігін қағып, сақтанудың жолдары туралы күнделікті ақпарат беріледі. Соған қарамастан қауіпсіздік ережесін қаперден шығаратындар бар. Әр үйге кіріп, кіргізген үйлерге сүндіріп, пештің жағдайын, электр жағдайларын көрсетіп отырық. Алайда сол жағдайлардан сүндіру жұмыстары өткеннің өзінде де 25-қазан күні 4 баланың кішкентай улану фактісі орын алды. Қуанышқа жағдай ешқандай адам өлімі болған жоқ. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, былтырғы осы кезеңмен салыстырғанда биыл өрт оқиғасы 10-12% төмендеген. Жылыту маусымында адам өлімі болған жоқ. Айта кетерлігі, пештен шығатын ыстан адам небәрі 1-2 минуттың ішінде тұншығып өліп кетуі мүмкін. Сол себепті кез келген тұрғын от жағатын құрылғыны пайдаланар алдында қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтауы қажет. Зұлқарнай Ермұратұлы, Айгерім Бозанбаева, Әмір Ерланұлы, Ертіс ақпарат.